болса, дені дұрыс нәрсе салмайтын болды адамдар. Бір көрейін десең ше, көретін нәрсе жоқ. Айтпа, мен де таппайтын нәрсе. Біреу жаман жерін жапты. О, ресторанда тамақ ішіп отыр екен, соны салыпты. Адамдар ресторанға күнде барады ғой. Соны салайық, отырайық біз де соны салайық. Кім біледі енді, соңғы рет тамақ ішіп отырған шығар ресторанда. Или бірінші рет жеп отыр. Соны мақтанып салайын дегенде енді. Енді ғой. Қой берші, не қыласың оны? Жоқ, бір көрейін десең де нормальный нәрсе таппайсың да. Не болса соны сала беретін болды. Соғы. Мына қарасаң сен оны қой берші. 80 мың теңгеге разнарас шығам, кредит төлеу керек деп қойды. Ай, шығармайтын шығар адамдарын. Төбелесесің, кредит жабылады. Бас деген. Бас деген негізі. Міне, қара. Атыраудан Ақтөбеге ұшып бара жатырмын. Маған ақ жол тілеңіздер дейді. Сонда біз ақ жол тілемесек ұшамай қала ма? Жоқ, самолетқа, наверное, бірінші рет мініп тұр. Білдіру керек. Самолетпен қана білдіру керек. Самолет. Білдіру керек та. Таптым. Жаным. Маған қарашы. Айтыңызшы, айтыңызшы, айтыңызшы. Қарашы маған, жаным. Айтыңызшы, енді Мені жақсы көресің ба? Жақсы көрмесем, бір үйде тұрамын ба сенімен? Маған ботекс керек. Қарашы, ботекс керек. Ботигің бар ғой сенің? Боты емес, ботекс. Ол немене тағы? Ботекс. Бетті тартқызады. Құдай. Сұлу болады. Қойшы, қойшы, қойшы. Саған не керек? Сенің бетің теп-тегіс. Не керек саған? Шарық ұстап отпақшың ба? Жып-тылдыр. Әжім жоқ па? Әжім жоқ қой бетіңде. Әдемі ме? Конечно. Жаным. Қойшы, керек емес. Жаным, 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 жақсы көремін ғой сені. Жаным. Ужас. Не болды? Қарашы. Ой, ой, ой. Бір-бірінің етектерін ашып тұрып төбелесіп жатыр. Екі қыз. Еркек құсап төбелесіп жатыр. Айтпа. Ой, ана етегі ашып кеткен соң. Не болып кеткен мынау? Соны мынаны түсіріп жатқан жігіттер ғой, құдай біледі. Иә? Ертең осы Инстаграмға екі салып қыз. осыны. Біреуді мына қызым бар деп отыр ғой, иә? Ал бұл қыз ертең тұрмысқа шығады. Әжептіреу басына орамал салып, ана болады. Сәлем салып. Баяғыда жігіттер разнара шығатын еді ғой. Қыз үшін. Қазір жігіт үшін қыздар разнара шығады. Айтпа, иә. Ой, міне. Заным, заным, заным. Кім ол? Күнім, күнім. Алғашқы махаббатың ба? Кім бұл? Кім баласы Біреудің баласы білмеймін. Танымайсың ба? Сен де қатар. Танымайтын адам баласын айналып. Сен өз балаңды бүйтіп айналмайсың ғой? Аналық махаббатым оянып кетті де. Қойшы, өз балаңа қоятшы. Фу! Не болды? Ужас! Африкада Лямба-Люба деген тайпа бар екен. Сол жерде еркектер әйелдерін пайдаланып алады екен да сатып жібереді екен. Қойшы. Еще қымбатқа саттым деп мақтанады екен. Міне. Африкада Лямба-Люба деген бір тайпа әйелдерін пайдаланып болғаннан кейін аукционмен сатады екен. Иә, аукционмен қымбатқа. Қымбат сатқанына мақтаныш етеді екен. Айбай, жаным. Не болып кеткен, немене болып кеткен. Ужас, жүрегім. Өмір сүргім келмейді ше, осындай кезде. Айтпашы. Жаным. Сау. Маған қарашы. Сен мені сатпайсың ғой, иә? Сен есің дұрыс па? Ебайсе. Адам сатқан емес? Сұрап жатырмын да. Мен саған африканецпін ба не? Мен саған Лямба-Любамын ба? Жоқ, жоқ, жаным, ашуланбашы. Жоқ, бірдеңе айтсаң сұрақ қойған адам нормально сұрақ Енді қойған. мен сұрадым да, ашуланбашы. Есің дұрыс па? Мен міне мал мен сен сататын. Жоқ, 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 жаным. Келсін сұрап, былай ақ беремін сен немене? Сат, сат, сат. Не? Не дедің? Кім не деп жатыр дедің? Не деп жатыр дедің? Тоқта, тоқта, тоқта. Не дедің? Сатпаймын дедім мен сені мынау. Сен мені еще тегін бересің. Сұрап келсе бере саласың. Жоқ, жоқ, тоқта, тоқта, беке, беке, басынан айтшы. Тоқта, беке, басынан.